Ұлт сапасын жақсартамыз десек, бір ел болып жаңа құндылықтар жүйесін қалыптастыруымыз қажет. Құрылтай ешқашан той-тойлап әңгіме дүкен құратын жиын болған емес, келешекте де ондай болмайды. Бүгін келелі кеңесте сөз сөйлеген мемлекет басшысы осылай деді. Президент елдің тұтастығы зиялы қауымның бірлігінен басталатынын айтты. Яғни, алдымен ел ағаларының арасында ауыз бірлік болу керек. Олар ұрпаққа өнеге болатын кесек әңгіме айтуы қажет. Қаламгерлеріміз тіпті Шыңғыс ханның тегі кімде байтысып тартысып жататын болды. Кеңес заманындағы тұлғаларды әсіресе алаш көсемдері мен кеңес қайраткерлерін салыстырып бір-біріне қарсы қояды. Дәл осындай сөз тартыстарының ақиқатына жету қиын, жеткеннің өзінде ел ішіне іріткі салатын мұндай дау-дамайдың еш қажеті жоқ. Әр дәуірдің өз ерекшелігі бар. Әрбір тұлға өзінің көзқарасына, дүние танымына қарай және өз қоғамының мүддесіне сәйкес елге қызмет етті. Олар, яғни сол заманның қайраткерлері бір кездері ұстанған бағытына бола дауласса, ендігі ұрпақ кімнің ісі дұрыс, кімдікі бұрыс деп даурығып жүр. Жалпы бұрынғы және қазіргі тарихтың түрлі кезеңдерін, тұлғаларын бір-біріне қарсы қоюға болмайды. Түптеп келгенде мұның бәрі біздің тарихымыз. Бұл халқымыздың жүріп өткен жолы. Сол себепті қалай десек те тарихымызға шынайы көзбен қарап, оны сол қалпында қабылдауымыз керек. Бұл жылнамасы енді біріктіретін фактор болуға тиіс.